Көкегана таспа ураке, тумысынан тірі жетім атанған бейбақ сәби. Тағдырдың жазуымен емес, олардың әкесі де шешесі де дінаман, тек баласын тірі жетім еткендер. Ашшы судың әлегі, жоқшылықтың кесірі, орыс керіс, кикілжін, балаларын ұрып соғып жәбірлеп, нашақорлыққа душар болғандар ақыры баласын да өздерінде тастап адасқандар. Ассалауму алейкум. Қазақ ұғымында жетімдер үйі деген атау болмаған, жетімін де жесірін де жылатпаған, өзгеге телміртпеген халық. Бала анасыз қалса да ағайынан ажырамаған. Ал қазір ше? Ата-анасы бола тұра тірі жетім, яғни әлеуметтік жетімдер саны артып отыр. Біз өмір сүріп жатқан қоғамның тағы бір келбеті осындай болса, қайтпек керек. Қазақстан Республикасының отбасы және неке және отбасы туралы кодексінің 75-ші бабына сәйкес ата-ана құқықтарынан айыру ол егер ата-ана өздерінің тиісті міндеттерін орындамаған жағдайда, баласынан бас тартқан жағдайда және өзінің құқықтарын теріс пайдаланған жағдайда, сонымен қатар егер ата-ана баласына күш қолданып зорлық-зомбылық әрекеттері жасаған жағдайда, оның жыныстық тиіспеушілігіне қасақана оқталған жағдайда, немесе алкогольдік өнімдерді теріс пайдаланған жағдайда, есірткі заттарын пайдаланған жағдайда осындай ата-ана құқықтарын айыру көзделген. Жыл сайын полиция ұсыныстары мен сот шешімімен 1000-ға жуық ата-ана құқығынан шектейді және айырылады. Жалпы айтқанда сот жүйесімен ең бірінші олар ата-аналар ескертіледі. Екінші жағдайда ата-аналарға белгілі бір уақытқа түзелу үшін мүмкіндік береді де, егер де оны орындамаған жағдайда түзелмесе, онда ата-ана құқығынан айырады. Ата-ана құқығынан айыру процесі қалай жүреді? Ең алдымен өз міндетін дұрыс атқармай жүрген ата-аналарды полиция қызметкерлері есепке қояды. Сол отбасымен профилактикалық жұмыс істеп, тұрғылықты үй-жайын тексереді. Тиісті жұмыстардан соң олармен жеке әңгімелесіп, ата-аналарға нұсқаулық беріледі. Келесі кезең әкімшілік құқық бұзу кодексінің 127-ші бабы бойынша, яғни ата-аналық міндетін орындамау негізінде жазаға тартылады. Осындай жұмыстарда нәтиже шықпаса, бұл отбасының мәселесі арнайы комиссияда қаралып, комиссия шешімімен ата-ана өз құқығынан айырылады. Ата-ана құқығынан айыру сот тәртібінде прокурордың және қорғаншылық немесе қамқоршылық қызметімен айналысатын мекеменің қатысуымен жүргізіледі. Неке және отбасы туралы Қазақстан Республикасының кодексіне сәйкес әке-шеше келесі жағдайларда ата-ана құқықтарынан айырылады. Ата-анасының міндеттерін орындаудан жалтарса, оның ішінде алиментті әдейі төлемесе, дәлелді себепсіз өз баласын перзентханадан жетім балаларға, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған ұйымдардан алып кетуден бас тартса, өз ата-аналық құқықтарын пайдаланып қиянат жасаса, мысалы баланы оқытуға қасақана кедергі келтірсе, балаларын қайыр сұрауға немесе ұрлыққа баулыса, баланы жезекшілікпен айналысуға итермелесе, спирттік ішімдік немесе есірткі тұтынуға тартса, балаға қатал қараса, оның ішінде оған физикалық немесе психикалық зорлық-зомбылық көрсетсе, оны жыныстық қылмысқа итермелесе, спирттік ішімдік немесе есірткі құралдарын, психотроптық заттарды және соның аналогтарын пайдаланса. Жылдан жылға қазір әлеуметтік желі көбейгеннен кейін, мысалға біз қазір көп сөйлейді, қазір ата-аналар басқаша, балалар басқаша деген сияқты. Жоқ, бұндай проблемалар бұрын да бар еді. Бұндай ситуацияда бұрын да бар еді. Тек қазір әлеуметтік желі арқылы біз олар жиі естиміз, жаңалықтардан жиі көреміз, күн тәртібіне жиі келіп жатыр. Және қоғамның қысымы қатты болғандықтан мемлекеттік мекемелер бір шара қолдану мақсатында ата-ана құқығынан айырып жатыр. Ата-анамен байланыс қоғамға бейімделуге әсер ететін факторлардың біреуі ғана. Маңызды фактор, негізгі фактор, керекті фактор. Бірақ онымен ғана шектеліп қалмайды. Әйтпесе бізде балалар үйлерінде мысалы тұрып жатқан мыңдаған балалар бар. Егер ата-ананың рөлі прямо бір шешуші рөл болатын болса, оларды біз қоғамға қабылдамайтын едік. Баланың қоғамнан, балалар үйінен, айналасындағы ересектерден алған тәрбиесі, бойына сіңдірілген құндылықтары кейбір кезде осындай ата-ананың болмауының орнын толтыра алады. Дәуір қанша дамыса да, тастанды сәбилердің ата-ана қамқорына зәру қаракөздердің мәселесі өзекті күйінде қалып отыр. Бірі ішкілікке салынар, тағы бірі сәбиінен жеріп бауыр етін қоқысқа тастар. Бәз біреулер баласын жауыздықпен аямай сабар. Ақыры қоғам араласар, ата-ананы құқығынан айырар, бала соққыдан айығар,
жетімдер үйіне барар, аш шалаңаш болмас. Тек ана мейірімін, әке қамқорын сезінбей өседі ау. Бір кем дүние. Келесі жүздескенше, әр шаңыраққа амандық.